желтоқсанның 6-сы прокуратура органдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай облыстық прокуратурада өткен салтанатты шарада үздік деп танылған қызметкерлер марапатталып, сала ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Облыс прокуроры Сапарбек Нұрпейісов қадағалаушы органның тарапынан заңдылық пен құқықтық тәртіпті сақтау жолында атқарылып жатқан тың жұмыстарды баяндады. Прокуратура органдары өткен жылы құрылғандарына ширек ғасыр толғанын көзқарақты көрермен жақсы біледі. Осы аз ғана уақытта қадағалаушы орган жүйесі жетіліп жаңарды. Прокуратура туралы жаңа заң қабылданып, атқаратын қызметтері нақтыланды. Елбасының жарлығымен прокуратура туралы ереже бекітілді. Жалпы айта кету керек, ол өзгерістердің барлығы халқымызға деген оңтайлы жаңаша бағытпен құқықтарын қорғаудағы үлгілі үрдістерді қолдану болып есептелінеді. Қазіргі таңда аталған орган өкілдері қоғамның сан саласында құқықтылықты қамтамасыз етуде, азаматтардың конституциялық бостандығына кепіл болып, әлеуметтік экономикалық мүдделерін қорғап келеді. Сыбайлас жемқорлыққа және қылмысқа қарсы күресте де, басы қасында жүр. Осылайша ел тәуелсіздігінің тұғырын нығайтуға атсалысуда. Саланың жұмысын жандандыру мақсатында қылмыстық процессуалдық кодекске толықтырулар мен өзгерістер енгізу прокуратура қызметін арттыруға негізделген. Қазір бұл мәжілісте қаралып, сенатқа жолданды. Прокуратура қылмыстық істер бойынша электрондық форматқа көшуде. Бұл елбасы тапсырмасы. Облыстық прокуратура жаңа міндеттерге толықтай дайын. Біз 100% дайынбыз. Мына электрондық форматқа көшу қылмыстық іс бойынша дайынбыз. Біз оны пилоттық қанатқақты жобасына қарамай-ақ енгізіп келеміз. Процестік прокурорлар бізде толық еніп кетті. Жастарымыз өз тәжірибелерін алып жатыр. Сонымен бірге мына қылмыстық процесте азаматтардың құқын қорғау үшін оңтайландыру жобасы бойынша да біз республика деңгейінде алдын қатарлы прокуратуралардың тізбегінде жүрміз. Салтанатты шара барысында қырағы қызмет етіп, еңбегін адал атқарған бірқатар қызметкерлер мен сала ардагерлері төс белгі алғыс хаттармен марапатталды. Сонымен бірге бір топ прокурорларға шендер де табыс етілді. Салтанат соңы сазды бағдарламаға ұласып, прокуратура қызметкерлерінің өз күштерімен дайындалған әндер шырқалып, мың бұрала би биленді. Осылайша қадағалаушы орган қызметкерлері құқықтық тәртіпті берік қорғауда ғана емес, жан-жақтылығымен де танылды. Лұқпан Елеу, Нұрлан Едіріп, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.